Сәлеметсіздер мен енді кішкентай бүлдіршіндерім. Қалдарың қалай? Сендерде бәрі жақсы екеніне мен сенімдім. Бүгін мен сендерге бір ертегі оқитын боламын. О, ертегіде сендер танитын екі кейіпкер бар. Қанекей. Қалай ойлайсыңдар, ол кім? Дұрыс айтасыңдар, бұл бізде қызыл телпек. Қанекей, ал бұл қандай кейіпкер? Дұрыс айтасыңдар, ол бізде қасқыр. Сонымен, қалай ойлайсыңдар, біз қандай ертегімен танысатын боламыз? Дұрыс айтасыңдар, біз бүгін қызыл телпек ертегісімен танысатын боламыз. Ол ертегіде әже, қызыл телпектің анасы және қасқыр болады. Қызыл телпек деген қыз болыпты. Бірде анасы шақырып, қызым әжеңе барып, базарлыға барып берді. Қызын әжесінің үйіне жұмсап жібереді. Қызыл телпек әжесінің үйіне орман ішімен келе жатыр. Ал бұл орманда сұр қасқыр мекен дейтін. Қыз оны білмей, сол жолмен қорықпай жүре берді. Жолда қызыл телпектің алдынан сұр қасқыр кезігіп, қыздан қайда, не үшін бара жатқанын сұрап алады. Қызыл телпек бар жайды баяндап береді. Қыздан әжесінің қайда тұратынын сұрап алып, қасқыр асығыс қоштасып, орман ішімен жорта жөнеледі. Неткен сыпайы қасқыр деп ойлайды қыз. Ал қасқыр болса, қызыл телпек тозамын деп, қысқа жолмен барып, әженің үйіне жетіп, есігін қақты. Әже есіктің тарсылын естіп, бұл кім? Деп сұрады. Мен ғой, сенің немерің? Қызыл телпекпін деп, сұр қасқыр жауап қатты. Жүкті тартып қалсаң, есігі ашылады бала. Қасқыр жүкті тартып қалып ет, есік ашылды да кетті. Сұр қасқыр үйге баса көктеп кіріп, әжені бас салып, жұтып қойды. Оның орнына жатып, көрпені жамылып, қызыл телпекті күтпекші болды. Шамалдан соң, қызыл телпек келіп, есікті қақты. Бүлдіршінім менің, жіпті тартсаң, есік ашылады деді. Сұр қасқыр қырылдап, қарлыққан дауысымен. Қызыл телпек үйге кіріп, әже тай, дауысың өзгеріп кетіпті ғой, не болды? Деп сұрады. Ал қасқыр, салғым тиіп қалды, оған көңіл аударма балам, деді. Қасқыр көрпе астынан салап қараса, қыз оған, әже тай, көзім неге өп үлкен? Деп сұрайды. Сені жақсы көру үшін балам, дейді қасқыр. Бір уақытта сұр қасқыр көрпеден қылқиып шыға келді. Қызыл телпек оны көріп, әже тай, түсің неге өп өткір, дейді. Сені жылдам жеп қою үшін өткір, деді қасқыр дауыстап. Содан қызыл телпекке тап берді де, бір демде жұтып қойды. Қасқырдың қарны қампиғаны сонша, орнынан қозғала алмай қалды. Осы кезде әженің үйіне ағаш кесушілер қонаққа келіпті. Қасқырды көріп, оның қарнын жарып, ішінен амансау әжесімен қызыл телпекті шығарып алды. Одан бері қызыл телпек бейтаныстарға сене бермей, сақ жүретін болып. Менің кішкентай ақылдыларым, енді осы суреттерден
екі танысқан кейіпкерімізді тауып көрейік. Ойланып көріңдер. Тамаша балапандар, қол шапалақтап қояйық. Сендер бәрін дұрыс таптыңдар. Бұл бізде қызыл телпек және қасқыр. Балалар, сендерге ертек ұнаған деп ойлаймын. Сұрақтарға дұрыс жауап бергендерге қол шапалақтап қояйық. Кездескенше, қош сау болыңыздар.